Абай облысының Жарма ауданында 800-ге жуық адам баспанаға мұқтаж. Өңірде тұрғын үй құрылысы қарқынды жүріп жатқанымен кезек күткендер арта түскен. Түйткілді мәселені шешу үшін ауданда соңғы 3 жылда 60 үй пайдалануға берілді. Қуатты өңірлер ел дамуының драйвері ұлттық жобасы шеңберінде қазір 30 пәтерлі 3 қабатты және 25 тұрғын үй салынып жатыр. Жақында көп балалы аналар мен әлеуметтік жағдайы төмен отбасыларға 2 пәтердің кілті тапсырылды. Күткеніміз 4-5 жылдай. 4-5 жылымыз өзі бір 10 жыл бүкіл өмір сүріп саған сияқты болды қой. Ұнады үй. Өте ризамыз. Енді балаларымды әкеп көрсетеміз, орналасамыз дегендей. Арендалық үйлер бағдарламасы аясында ауданымызда 3375 шаршы метр 90 жаңағындай үй құрылысы жүргізіліп жатыр. Оның ішінде 30 пәтерлі 3 қабатты үй және де 60 жаңағындай 2 пәтерлі үйлер. Оның 5 үйі жаңағындай Шар қаласында, қалғандары осы Қалбатау ауылында.